Аллаға шүкір, еліміз тәуелсіздік алып, тіліміз бодандықтан босады. Содан бері тілдің мәртебесін арттыру жолында көптеген жұмыстар атқарылды. Әсіресе, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында ана тіліміздің абыройын арттырудың тиімді жолдары көрсетілген еді. Аталған бағдарламалық құжатта айтылған мәселелер мен жүктелген тапсырмалар өз шешімін тапты ма? Бүгінгі арнайы хабарымызда осы сұрақтарға жауап іздеп көреміз. Бізбен бірге болыңыздар. Менің біздің ағайынға айтатыным бар. Артыңда ілесіп келе жатқан балаларың мен немерелерің қай тілде сөйлейді? Соны қара алдымен. Соларды алдымен қазақша сөйлетейік. Тағы да қайталап айтам. Өзімізбен өзіміз қазақша сөйлесек, балаларымызды қазақша сөйлетейік. Біз өзіміз ана тілімізде сөйлесек, өзге ұлт өкілдері де бірдеңе үйренеді. Міне, біздің мемлекетті алаңдатып отырған мәселенің өзегі де осында. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың осы сұхбатта айтылған сөздері әлі де өз маңыздылығын жоғалтқан жоқ. Мен ана өзге ұлттың арасында жүрмін. Олар маған айтады: "Вы с утра до вечера говорите казахский язык. Они сами же не хотят этого языка. Не разговаривают, не учатся. Смотрите, где они учатся", дейді. Неге жаным біз өз елімізде, өз жерімізде тұрып, сондай өзгеден сондай сөз естуіміз керек? Ал енді олай болатын болса, менің қазағым осының ең негізгі өзегі болу керек. Халқымыздың тәуелсіздікке қолы жетіп, ана тіліміз өз тұғырына қонды. Тіл туралы заң қабылданып, қазақ тілінің қолданылу аясы кеңейген еді. Мемлекеттік тілдің жағдайы сол кеңестік кезеңмен салыстырғанда анағұрлым айтарлықтай көп жетістіктерге жетті. Айталық, Алматы қаласында сол 89-шы жылдары санаулы ғана қазақ мектебі болатын болса, ал қазіргі жағдайда ол мектептердің саны таза қазақ тілінде оқытатын қазір біздің Алматы қаласында 16-шы жылы 65 мектеп болды. Оған қоса аралас мектептер бар. Осы 60-тың үстінде аралас мектептер бар. Сол мектептердің барлығында балалар қазақ тілінде білім алып жатыр. Қазір олардың саны сол 100 мыңның үстіне шығып кетті мысалы. Әр жерде, әр мәнбелерден, әлеуметтік желілерден, баспасөз беттерінен осы көптеген сыни пікірлерді айтылып жатыр. Дегенмен, құдайға шүкір деу керек, тәубе деу керек. 25 жыл ішінде көптеген шаралар іске асырылды, көптеген алға басушылық бар мына мемлекеттік тілдің дамуында. Яғни қаншама қазақ мектептері ашылды, одан кейін қаншама қазақ тілінде кітаптар, оқулықтар жарық көрді, одан кейін қаншалықты мына газет журналдар шығарыла бастады. Ал енді бүгінгі таңда тәуелсіз ел болғаннан кейінгі алға жылжуымыз бар, бауырларым. Оның кішкене жұрттың бетінің бері қарап мойын сұнғандары да бар, бірақ толық мойындау жоқ. Менің түсінігімде қазақ дейтін, өзінің ұлты дейтін, тіл жанашыры болсын, ұлт жанашыры болсын, мемлекетшілдер болсын, солардың барлығының да тек көкейінде тұрғаны мына шүкіршілік жасай отырып, бірақ тіл осы уақытқа шейін өзінің тұғырына қонамай отырғандығы бәріміздің де жанымызды ауыртатыны ғана сол. Мемлекеттік тілдің дамуын тежейтін факторлардың бірі қоғамның енжарлығында шығар. Дамудың кез келген түрі қоғам болып атсалысқанда ғана оң нәтиже беретіндігі белгілі жайт. Қазақ тілінің өркендеуі тек билік басындағылардың ғана мүддесі болмауы тиіс. Қазақтың тілінің байлығы, шұрайлығы, сом сақталғандығы қай салаға қолданса да тек мен не жетпей жатыр? Қазақтың тіліне жетпей жатқан дүние ол не? Өмірдің барлық саласында қолданбай тұрмыз. Кезінде Сәкен Сейфуллин айтқан, тіл ауыздың ішінде шығаруымыз керек деген. Соны тек сөйлеуіміз керек, қолдануымыз керек. Елбасымыз 2006 жылы Қазақстан Халық Ассамблеясының сессиясында мемлекеттің тілі қазақтың тілі ең үйістіруші негізгі фактор деген, единяющий фактор деп солай тіпті орысшада, қазақшада жақсылап жеткізіп айтқан. Олай болатын болса, біз оған бәрімізді күш салып, мемлекеттің тілін бәрімізді меңгеріп, біліп, өзінің тұғырына қондыруымыз керек. Иә, тарихты қотарып, қазақ тілін қаңсытып қойған түйткілді мәселелерді жіктеп айтып бердік. Енді соның тиімді шешімдерін зерттеп көрсек. Қазақ тілінің мәртебесі жайлы сөз болғанда, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың соңғы мақаласы еріксіз ойға оралады.
ондағы қазақ тілінің болашағы жайлы айтылған жанашыр сөздер, нақты тапсырмалар қоғамның қызу талқысына түсіп, жүрегі қазақ деп соққан әрбір жанды бір қуантты. Әрбір қоғам өзінің имани болмысы үшін, рухани болмысы үшін күреспейтін болса, ол жаңа төрт аяқтыларға ұсап кететін анық. Рухани құндылықтарға мынау елбасының рухани жаңғыру мақаласынан бастап қатты көңіл бөліне бастады. Мінекей осы үдеріс, осы процесс тоқтамауы керек. Қазақ тілінің мемлекеттік тіл ретіндегі қазақстандықтарды біріктіруші фактор ретіндегі рөлін біз күнден күнге арттыра беруге тиіспіз. Сондықтан осы бағытта мемлекеттік тіл саясатының ең негізгі іс-шараларының бірі осы бағытта жүргізіледі. Сондықтан біз бұл мынау мақала жарияланғаннан кейін де, оған дейін де бұл жұмыс жүргізілген. Біз мынау халықтың арасында, көпшіліктің арасында мемлекеттік тіл саясатын насихаттауға бағытталған іс-шараларды жүзеге асырып отырамыз. Елбасының қазақ тілін латын әліпбиіне көшіру туралы нақты ұсынысы ана тіліміздің мәртебесін айқындайтын ауқымды жоба болғалы тұр. Мамандар, Қазақстан жаппай латын әліппесіне көшетін болса, ана тіліміз өзінің қаймағы бұзылмаған түп тамырымен қайта қауышады дейді. Біз көп жүктен айырыламыз. Біріншіден, бұрынғы 42 әріпін қазір 26-я 28-ге түседі, компьютерім ойнап отырады. Екіншіден, мына сөйлеп отырған біздің аппаратымыз, бұны артикуляционный ваза дейді ғылымда. Мен бұны сөйлеудің станогы деймін. Бұл станок орысша құрылған станок. Себебі орыс алфавитінің негізінде бұл қалыптасты. Сондықтан қазақтар орысша акцентсіз сөйлейді. Біздікі құлдық санаға қарай алып кеткен дүние. Латын қарпінің де өмірдегі қоғамдағы алар орынның ерекше екендігін ұғып түсіне білуіміз керек. Кейбіреулер латын қарпіне көшуіміз түркі тілдес халықтардың бірігі үшін деп сөйтеді. Мен оған қарсымын. Біз түркі тілдес халықтар атам заманнан түбіміз бір әлем латын қарпін пайдаланып отыр. Біз де сол өзіміздің тілдімізді соған бейімдеп, сол латын қарпімен жұмыс істейік. Мына екі айдың ішінде бірнеше отырыс болды. Дөңгелек столдар болды. Осы латын әліпбиіне көшуге байланысты, одан кейін терең тамыр туған тіл деген дөңгелек стол республикалық дөңгелек стол өткізілді. Осы 42 айларында тоқтары бір жобаның нұсқасы ортақта институттың өз жобасы бар. Авторларын ортақ соның негізінде мына бүкіл ұжым болып біз қазір жұмыс бастадық осы латын әліпбиіне қатысты. Өйткені латын әліпбиіне көше салу оңайдағыны, одан кейін оның емле ережесі ең қиын жағы сонда басталады. Ол түкті емес ол дейді жаңағы оның бір 10-15% мына атқарылатын жұмыстың латын әліпбиін таңдап алып көше салу. Ал одан кейін әр сөзді қалай таңбалау керек, ол қандай орфограммамен жазу керек деген ереже деген ол орфографиялық, енді ол өте қиын мәселе. Кез келген тілдің кең өрген жайуы үйдегі ата-ананың тәліміне, балабақшадағы тәрбиешілердің баулуына тікелей байланысты. Бүгінгі таңда бүлдіршіндеріміз қазақ тілінде жетік сөйлейді. Бұл мемлекетіміздегі ұлттық тәрбиенің дұрыстығын көрсетсе керек. Соңғы кездері телеарналардан жиі көрсетілетін анимациялық фильмдерде балалардың ана тілінде таза сөйлеуіне оң әсерін тигізуде. Жүздеген сериалы мынау анимациялық фильмдер мемлекеттік тапсырыспен арнайы жасалды. Оның дисклерінің барлығын біз тегін Алматы қаласындағы барлық балабақшаларға таратып бердік. Екінші бір мәселе, біз сиқырлы қалам деген тіл үйренушілерге балабақшаның деңгейінде тіл үйренушілерге арналған құралды жасап әзірлеп соны шығардық. Онда балалар сол қазақ тілін үйренеді. Елбасы мемлекеттің түрлі салаларына нақты тапсырмалар жүктеді. Қазіргі таңда Алматы қаласында ана тіліміздің абыройын арттыру мақсатында түрлі шаралар жасалып жатыр. Қалалық тілдерді дамыту басқармасында қазақ тілін үйренемін деушілерге тегін оқу курсы ашылды. Бүгінде мұнда 700-ге жоқ мемлекеттік қызметкер оқып жатыр. Қазақ тілі курсы жыл 12 ай жүргізіледі. Жылына 120 сағат бағдарламамен, аптасына 2 рет, 4 сағат аптасына мемлекеттік қызметшілердің
жұмыс орнында ұйымдастырылған. Біздің мақсатымыз мемлекеттік қызметкерлерді мемлекеттік тілде, яғни қазақ тілін меңгерту. Оның негізгі мәселесі әрине қазақ мектебін бітіргендердің, қызметкерлердің, олардың мемлекеттік тілде өздерінің жұмыстарын, өздерінің әрқайсысы өздерінің салалары бойынша жетік меңгеріп, оның жазылым әрекетін, айтылым әрекетін, сөйлесім әрекеттерін толық дамыту болып саналады. Неге? Өйткені іс қағаздарын жүргізу барысында бұл өте қажетті мәселе. Мына орыс тілді мектептерді бітірген біздің қызметкерлеріміз ықыластары жақсы, мемлекеттік тілге деген ден қоюы, назар аударуы, барынша өздерінің деңгейін өздері көтеруге ықыласты деп айтуға болады. Алматы қаласы әкімдігінің құрылымдық бөлімшелерінде 1300 қызметкер жұмыс істесе, соның тең жартысы қазақ тілінде таза сөйлеп, іш жүргізуді үйренуде. Олардың ішінде қазақтың тілін үйрену арқылы оның ұлттық болмысын түсінемін деп курсқа қатысып жүрген өзге ұлт өкілдері көп. Бұл қазақ тілі менің ойымша мемлекеттік қызметкерлерге өте қажетті нәрсе. Мысалға кеңес өмір дәуірінде біз енді өзіміздің қазақ мектебін бітірсек те, кейін жоғары білім алған кезде орыс тілінде оқыдық. Сол себепті әр мысалға өзіміздің салаларымызда экономика саласы бар, басқа салаларда терминдерін біз қазақ тілінде айта алмаймыз. Осы қазақ тілінің қосымша қазақ тілінің сабақтарының арқасында біз сол терминдерді біліп жатырмыз, үйреніп жатырмыз. Еліміздегі қазақ тілінің мәртебесін көтеру жолында білім және ғылым ордаларының атқарып отырған еңбегі орасан. Мәселен, Алматы қаласындағы тіл білімі институтында латын әрпінің әр түрлі нұсқалары дайындалып, білікті мамандар бас қосуында үнемі талқыланып отырады. Аталған институт қызметкерлерінің айтуынша, 2018 жылдың аяғына дейін латын алфавитінің нұсқасы жасалып, 2025 жылдың межесінде толықтай латын қарпіне көшеміз. Көшудің өзі ол бірнеше жылға созылады. Ол мінекей 1 қаңтардан кейін, дүйсенбіден кейін көшіп кету деген сөз емес. Яғни 2 жылдай қатарынан кирилл қатар жүре ме, ол басқа елдердің тәжірибесінде бар. Мына мысалы газет бетінде мақала кирилл қарпымен беріледі, екінші бағанында сол дәл сол мақала латын қарпымен беріледі, яғни көз үйрету, дағдыландыру осындай әдістер қолданылады. Сондықтан түпкілікті 25 жылы түпкілікті өту көзделіп отыр. Латын қарпіне көшу, мемлекеттік іс қағаздарды қазақ тілінде жүргізу, халықты жаппай қазақ тіліне үйрету секілді ауқымды жұмыстар жасалуда. Мұндағы мақсат 2020 жылға дейін қазақ тілін жетік меңгеретіндердің санын арттыру. Алматы қаласы тілдерді дамыту басқармасының бөлім басшысы Бақыт Әбиерұлының айтуынша, алдағы 2-3 жылда қазақ тілінде жетік сөйлейтіндердің қарасы көбейе түспек. Қазақ тілін меңгерген тұрғындардың санын республика бойынша 20 жылға қарай 95%-ға жеткізу межесі көзделген мысалы. Алматы қаласында сол 90% деген межені біз 20 жылға белгілеп отырмыз. Қазір мысалы 78%-дің деңгейінде қазақ тілін тұрғындардың меңгергені сол 78%-дің деңгейінде десек, осыған жыл сайын 2-3%-дан қосылып келе жатыр. Мысалы 17 жылдың соңына қарай 81%-ға жетеді деген біз болжам жасап отырмыз. Қазақ тілінің мәртебесін арттыру жолындағы міндеттер айқын. Бірақ осы міндеттердің орындалуына қоғам болып көмектесіп, ел болып атсалыспасақ нәтижеге жетуіміз екіталай. Әрбір азамат қазақ тілінің жанашыры болуы тиіс. Сонда ғана ана тіліміздің мәртебесі артады. Бағдарламамыздың соңын елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өз сөзімен аяқтағым келіп отыр. Қазақ қазақпен қазақша сөйлессін.